Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы еңбек адамдары. Бүгінгі сабақта еңбек адамдары туралы өлең оқисың, олардың атқаратын жұмыстары туралы сөйлесесің. Жаңа сөздерге назар аударайық. Диқан, диірменші, жүргізуші, сатушы, есепші. Оқушылар, жаңа сөздерді сөздік дәптерімізге жазып алайық. Бірінші тапсырма. Берілген сөздерге ш қосымшасын жалға, мағынасын түсіндір. Оқушылар, алдымен берілген сөздерге назар аударайық. Жүргізу, есеп, дүкен, диірмен, бақылау, сату, жұмыс. Енді осы сөздерге ш қосымшасын жалғасақ, сөздердің мағынасы өзгереді. Жүргізуші, есепші, дүкенші, диірменші, бақылаушы, сатушы, жұмысшы. Екінші тапсырма. Өлеңді түсініп оқы. Мен диқан боламын, егін егіп орамын, жүргізуші боламын, қамбақ астық құямын, мен жұмысшы боламын, қырманды таза қыламын, мен есепші боламын, өлшеп астық аламын, диірменші боламын, астықтан ұн аламын, мен наубайшы шырағым, нан пісіріп тұрамын, мен сатушы боламын, тәтті тоқаш сатамын. Үшінші тапсырма. Үлгіде көрсетілгендей жаз. Еңбек адамдарын суреттен көрсет. Оқушылар, жұмыстарыңа сәттілік тілеймін. Оқушылар, орындаған тапсырмамызды бірге тексерейік. Жүргізуші, жүргізу, диірменші, диірмен, жұмысшы, жұмыс, есепші, есеп, сатушы, сату, комбайншы, комбайн. Оқушылар, сендердің де жауап нұсқаларың осындай болды деген ойдамын. Төртінші тапсырма. Сөздердің мағынасын түсіндірме сөздіктен қара. Берілген сөздер: қамба, қырман, диірменші, астық. Оқушылар, іске сәт. Оқушылар, орындаған тапсырмаларыңды біз ұсынған жауап нұсқасымен тексеріп көрейік. Қамба, астық сақтайтын арнаулы орын, қойма. Қырман, астық бастыратын, тазалайтын ашық алаң. Диірменші, диірменші сөзінің екі мағынасы бар. Біріншісі диірмен жүргізуші адам, екіншісі диірмен жасаушы. Астық, бидай, тары, арпа және тағы басқа дәнді дақылдардың жалпы аты. Оқушылар, сендердің де жауап нұсқаларың осындай болды деген ойдамын. Бесінші тапсырма. Ойын ойнаңдар. Әр бала өзіне қандай сурет берілгенін білмеуі керек. Сұрақтар үлгісін пайдалан. Оқушылар, алдымен оқушыларға берілген суреттерге назар аударайық. Сұрақтар қою арқылы оқушы өзіне қандай еңбек адамы берілгенін анықтауы керек. Ойынымызды бастайық. Мен жер жыртамын ба? Жоқ. Мен ұннан нан пісіремін бе? Жоқ. Мен астықтан ұн тартамын ба? Иә. Алтыншы тапсырма. Нан дастарханға қалай келеді? Еңбек адамдары қандай қызмет атқарады? Мәтінді толықтыр. Оқушылар, жұмыстарыңа сәттілік тілеймін. Мәтінді қалай толықтырдық? Бірге тексерейік. Нан қасиетті тағам. Нан дастарханға үлкен еңбекпен келеді.
Алдымен көктемде диқан бидай себеді, күзде дән піседі. Оны диқан комбайнмен жинайды. Комбайн жинаған астықты жүргізуші көлігімен қырманға тасиды. Қырманда жұмысшылар астықты ұшырады, тазалайды. Тазаланған астықты жүргізушілер қамбаға, диірменге апарады. Диірменші астықтан ұн жасайды. Ұннан наубайшы тәтті нан, бөлкелер пісіреді. Дәмді бөлкелерді сатушы сатады. Оқушылар, сендердің де жауап нұсқаларың осындай болды деген ойдамын. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақтан не үйрендік? Еңбек адамдары туралы өлең оқыдың. Олардың атқаратын жұмыстары туралы сөйлестің. Енді бүгінгі сабағымызға бас бармақ тәсілі арқылы кері байланыс жасайық. Сендерге барлық тапсырма түсінікті болды деген ойдамын. Үйге тапсырма. Берілген сөздерге ш қосымшаларын жалғап, сөйлем құра. Берілген сөздер: спорт, құрылыс, сәулет, аударма, кен, етік. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар.